Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Аяла тәттілері. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай бургердің булочкасын жасайтын боламыз. Өте жұмсақ, үлпілдек булочка болады. Дәл осы рецептпен жасауға кеңес беремін. Ең алдымен бізге жылы сүт, жылы су және 1 шай қасық дрожж, 2 қасық қант, 1 шай қасық тұз қажет. Бәрін салып жақсылап араластырамыз. Біздің қантымыз, тұзымыз еруі қажет. Үстіне ертілген сары майымызды саламыз. Достар, сары май 72,5 немесе 82,5%-дан жоғары болғаны жақсы. Үстіне еліктен өткізілген ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Артық ұн қоспаңыздар. Мен дәл осы рецепті описание бөліміне қалдырамын. Үстіне 2-3 ас қасық сұйық майымызды салып, жақсылап илейміз. Қамырымыз осындай қолға жабысқақ, жұмсақ қамыр болады. Қамырымыздың үстін пищевой пленкамен жауып, жылы жерге 1,5-2 сағатқа қойып қоямыз. Міне достар, біздің қамырымыз көтерілді, жұмсақ үлпілдек болды. Дәл осы қамырымызды 90 граммнан бөліп шығамыз. Сол кезде біздің бургерлеріміз бірдей болып шығады. 90 граммнан бөліп, дәл видеодағыдай осылай домалақтап аламыз. Осы процесті міндетті түрде жасаңыздар. Сол кезде сіздердің бургерлеріңіз өте жұмсақ, өте жақсы көтерілетін болады. Осы бургерімізді противенге саламыз да, тағы да 15-20 минутқа бетін жауып қойып қоямыз. Бургеріміз көтерілуі қажет. Міне достар, біздің бургеріміз 2-3 есеге көтерілді. Осы бургеріміздің қамырын тағы да қолмен басып шығамыз. Өте қатты биік болып кетпес үшін. Жұмыртқаның сары уызына 2-3 ас қасық сүтімізді құйып, жақсылап араластырамыз. Бургеріміздің үстіне жағып шығамыз. Дәл осылай біркелкі етіп жағып шығыңыздар. Ерекше дәм беру үшін және әдемі көріну үшін мен үстіне күнжіт септім. Дәл осылай күнжітті молдау қылып септім. 180 градус қызып тұрған пешке 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Міне достар, біздің бургердің булочкасы дайын болды. Өте жұмсақ, үлпілдек болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.